Қайырлы күн достар, бүгін сіздермен осындай керемет чебуреки жасайтын боламыз. Бұл чебуреки прям сочный, өте дәмді шыққан. Ең әуелі видеоны қарамас бұрын, менің YouTube каналыма подписация етуді ұмытпаңыздар. Мына жерде подписация кнопкасын басып, қасындағы қоңырау шаны басуды ұмытпаңыз. Ал енді бізге чебурекидің қамырын жасау үшін осылай қайнап тұрған суымызға тұзымызды жақсылап араластырып аламыз. Одан соң кішкене ас қасықпен содасын салып, 2 ас қасық майымызды құйып жақсылап араластырып аламыз. Одан соң ұнымызды жайлап, бөліктерге бөліп, осылай қамыр әйлейтін боламыз. Әуелгі баста қасықпен араластырғандарыңыз жөн, себебі біздің қамырымыз өте ыстық болады. Қайнаған су болғандықтан қамыр кішкене бір-біріне біріге бастаған соң осылай қолмен илеп шығамыз. Мінекей бізде осындай қамыр шығу керек, қолға жабыспайтын, жұмсақ та қатты да емес. Енді осыны шамамен жарты сағатқа жылы жерге қойып қоятын боламыз. Қамырымыздың еуі қанғанша ішіне салмасын жасайтын боламыз. Салмасына тартылған ет және де пияз керек болады. Пияз неғұрлым көп болса, соғұрлым жақсы, сочный, өте дәмді шығатын болады. Ал енді татымына қарай тұзын және де бұрышын кішкене сары май су қосатын боламыз. Дәл осылай жақсылап қолымызбен езіп араластырып аламыз. Толығымен араласып болды. Ал енді тынығып тұрған қамырымызды алып, дәл видеодағыдай көрсетілгенде бөліктерге бөліп алатын боламыз. Бөліктерге бөліп болған соң кішігірім зуалар жасайтын боламыз. Бізде зуаламыз домалақ болып шығу керек. Сонда жайылғанда домалақ бір келкі әдемі формада шығады. Енді оқтаудың көмегімен толығымен осылайынан жайып алатын боламыз. Жұқалығы осылай болу керек. Бір ас қасық салмасын салып алып, толығымен бетіне жайып шығатын боламыз. Толық бетіне жайылып болған соң, дәл видеодағыдай көрсетілгенде түйетін боламыз. Шанышқының көмегімен жан-жағын түйреп аламыз. Сонда бізде жан-жағында майға салғанда шашырамайтын болады. Дәл осылай қызып тұрған майымызға салып, екі бетін шамамен 5-5 минуттан жақсылап қуырып алатын боламыз. Дәл осы видеодағыдай көрсетілгенде істейсіздер. Сонда чебуректеріңіз өте дәмді шығады. Біздің чебуректеріміз дайын болып қалды. Видеоның соңына дейін қарағандарыңыз үшін рахмет. Ұнаса лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Комментарий жазуды да ұмытпаңыздар. Сіздердің комментарийларыңыз мен үшін өте маңызды. Әрбір комментарийға жауап беруге тырысатын боламын. Сіздермен болған мен Меруерт. Сіздерге ас болсын. Менімен бірге болғандарыңыз үшін рахмет.